там, где некогда белели походные палатки экспедиции капитан-лейтенанта Бутакова, вырос крупный порт – Аральск, морские ворота Средней Азии. Казахстан қалаларының ішінде Ақтау қаласы өте ерекше қала болып есептеледі, себебі осы Ақтау қаласында теңіз қақпасы бар деп айтуға болады. Бұл Ақтау теңіз сауда порты, бұл Каспий теңізін пайдалана отырып, сол мүмкіндікті пайдалана отырып, Европаға шығуға мүмкіндік береді. Біздің өзіміздің тек қана Қазақстанның жүктерін атап айтсақ та, сонымен қатар Қазақстан елі арқылы транзиттік жүктерге мүмкіндік береді. Қазақстан арқылы, Каспий теңізі арқылы әрі қарай Европа елдеріне жөнелтуге. Биыл Ақтау қаласы 60 жылдығын тойлап жатыр. Сонымен қатар Ақтау порты да биыл осы жылы өзінің 60 жылдық мерейтойын тойлайды. Ақтау порты да Ақтау қаласы сияқты 1963 жылы құрылған, содан бері жұмыс істеп келеді. Осы Ақтау порты арқылы біздің Каспийдің барлық елдермен қарым-қатынас бар. Атап айтсақ, Иран, Әзербайджан, Түркменстан, сонымен қатар Ресей, сол барлық елдермен қарым-қатынас, сауда-саттық жұмыс жасап жатыр. 63 жылы құрылғанда ең басы бұл теңіз порты мұнай және мұнай өнімдерінің жүктерін жіберуге пайдаланылған. Сонымен қатар әрі қарай дами отырып құрғақ жүктер айлақтары салынды. Сонымен қатар 2001 жылдан бастап бидай терминал салынды. Сонымен қатар паромдық жүктерді де жылдан жылға кеңейіп, атап айтсақ, барлық жүктердің түрлерін жіберуге мүмкіндік берді. Соның ішінде мысалы, егер нақты цифрларға келетін болсақ, мысалы 2022 жылы теңіз порты арқылы 3.818.000 тонна жүк жіберілді. Контейнерлерді алатын болсақ, 30.700 ДФЭ контейнер жіберілді. Қазіргі таңда жылдан жылға дамый отырып, Ақтау портының қазіргі ең басты бағыты даму бұл контейнер жүктерді тасымалдау. Сол себептен мысалы 2019 жылы Ақтау мен Баку теңіз порттарының арасында фидерлік қарым-қатынас орнатылды. Сол кезден бастап, мысалы 2019 жылы жаңадан бастап жұмыс жасап бастағанда фидерлік қарым-қатынас 8000-ға жуық контейнер жөнелтілді. Ал 2022 жылда алатын болсақ, бұл көрсеткіш 30.7000 ДФЭ-ға дейін жетті. Әрі қарай осы контейнерлік тасымалдауды бізді дамыту мақсатқа қойып отырмыз. Жалпы айтқанда, ең үлкен үлесін алатын жүктердің ішінде бұл мұнай және мұнай өнімдері. Мысалы, 3.8 миллион тонна жүк жөнелтілсе, соның 2.4 миллион тоннасы бұл мұнай және мұнай өнімдері. Сонымен қатар, екінші орында алатын болсақ, ол бидай өнімдері экспортқа шығарылады, Иранға жіберіледі. Содан кейін құрғақ жүктер болып есептеледі. Болашаққа туралы айтатын болсақ, бұл қазіргі бізде президентіміздің тапсырмасы бойынша, ол барлық жерде айтылып жүрген шығар, бұл қазіргі біздің басты мақсатымыз бұл контейнерлік хабты құру. Бұл біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасы бойынша осы Орта Азия елдеріне, Қазақстанның экспорттық жүктеріне мүмкіндік беретін контейнер хаб құру. Бұл бізде бұл мақсат іске қосу 2025 жыл болып табылады мақсатымыз. Сонымен қатар өзіміздің инфраструктурамызды модернизациялау, бұл жаңағы құрғақ жүк айлақтарын тағы бір қосымша құрғақ жүк айлағын салу, сонымен қатар өзіміздің техникалық паркымызды жаңарту, акваториямызды тереңдету. Осы басты мақсаттар, қазіргі басты тапсырмаларымыз осы. Ақтау тұрғындарын айтатын 60 жыл мерейтойымыз құтты болсын. Ақтау қаламызды әрі қарай дамыта берейік. Қаламыз өркейе берсін, өсе берсін. Алға қойған мақсаттарымызға бірге жете берейік.